Жаңа қаулыға сәйкес қоғамдық орындарда азаматтардан бетперде тағып жүру талап етіледі. Қашықтықты сақтап, антисептиктерді пайдалану жөніндегі тапсырмаларға да мұқият болған жөн. Ушығып бара жатқан кеселді тежеу мақсатында күні кеше жаңа қаулы қабылданды. Ал оның орындалуы қалай? Әріптесім Азамат Әуесхан қоғамдық көліктер мен халыққа қызмет көрсету орталығындағы жағдайды көзбен көріп келді. Көліктерде дезинфекция жұмыстары қаншалықты жиі жасалады? Кешке қарай барған кезде дезинфекция жасап қояды ғой азанға шейін. Бірақ мен жасайсыздар ма? Жоқ, арасында шашып шашып қояды. Қандай құралдар пайдаланасыздар? Жерде антисептик, хлор, сондай ғой. А тұрғындар тарапынан сақтық шаралары қаншалықты ұсталып жатыр? Мысалы маска бетпердемен кіріп жатыр ма осы тұрғындар? Маска ки десең, вакцина салдырғанбыз ғой, масканың керегі жоқ дейді. Кейбіреулер киіп алған, кейбіреулер кимейді. Сіз айтып жүрген мысалы автобуста қаншалықты жаңағы санитарлық талаптар сақталып жатыр? Сақталып, маска тағамыз, сосын антисептик бар. Сол тұрғындар кірген жолаушылардың барлығын антисептик ұсынып жатсыздар ма? Қолдарыңызды жаңағы өңдеңіздер деп. Жоқ, кейбіреулер маскада, кейбіреулер маска тақпайды. Ал санитарлық жаңағы дезинфекция жұмыстарын қаншалықты жиі жүргізесіздер? Жоқ, ішінен жасап шығамыз ғой. Автобус паркінен шығатын кезде дезинфекциялық жұмыстар жасалады ма? Иә, жасалады. Кәдімгідей антисептик тексереді, мына масканы тексереді бірінші. Сосын медик, көбінесе медик қой қарайтын. Ал көліктер тазалау жұмыстары ше? Көлікті өзіміз кешкісін барамыз, жұмыстан кейін өзіміз жуамыз. Кәдімгі анау өздері тазалайды ғой, ішінде бір кісі бар, бала өзі тазалап, мойшық бар. Ол бірінші жасап кетеді, сосын азында біз ертерек барамыз да, өзіміз тағы бір жуып аламыз. Күнде кешке қарай ұйымдасады жұмыста. Хлор бәрі бар, антисептик бар. Ішін тазалаймыз, жуып тазалап, азында өсіп шығамыз. А былай жұмыстың арасында осы жаңағы бағыттың арасында тазалап тұрасыздар ма? Ана конечке барғанда уақыт болып жатса тазалап тұрамыз. Тазалық жұмыстарының қаншалықты сақталып жатқанын сауалнама жүргізу барысында білдік. Барлығының берер жауабы бір. Яғни дезинфекциялық тазалау жұмыстары тек кешкілік автобус паркінде ғана жасалады екен. Ал жеке тасымалдаушылардағы жағдайды өзіңіз пайымдай беріңіз. Адам көп жиналатын жерлердің бірі халыққа қызмет көрсету орталығы. Қазір өзіңіз көріп тұрғандай, нысанның алдында ашық QR коды берілген, адамдар осы арқылы кіріп жатыр. Ал ішінде дезинфекциялық сақтық шаралары, санитарлық талаптардың қаншалықты сақталып жатқанын қазір көретін боламыз. Киетін адамдардың барлығын осылай QR код арқылы кіріп жатсыз ма? Иә. Масканың болуы міндетті? Міндетті маска. Бізде автобөлмеге шаруашылық мүлдері үшін басқарма сол кезде дезинфекция деп жасады. Кешке ғана алыптан кейін. Алыптан кейін, яғни жұмыс уақыты біткеннен кейін жасап қойды? Біткеннен кейін жасап. А былай арасында дезинфекциялық жұмыстарды жүргізесіздер ма? Өзіміз. Өзіміз біздің техникалық жағдайда қызметкерлеріміз 2 сағат сайын хлормен әрекет жүргізіп шығады. Тапсырмасын береді. Ал адамдардың жаңағы арақашықтығын, әлеуметтік арақашықтығын сақтау барлығын қадағалап отырсыздар ма? Қадағалағанда енді адамдардың бәрі әртүрлі болуы мүмкін. Айтқанның бәрі. Бірақ дегенше қолымыздан келгенше біз арақашықты сақтауға тырысамыз. Ашық программамыз мүмкін. Ғимараттың ішіне кіру. Осы аптада болды, бірақ қызылмен тіркелген. Бұл қызылмен тіркелген сразу сеске барып бізге автоматически басына түсетін. Біз бірақ қызмет көрсете алмаймыз. Қалаймыз. Айта кетейік, халыққа қызмет көрсету орталықтары жұмыс күндері 9-дан 6-ға дейін жұмыс жасайды, ал сенбі, жексенбі күндері қызметі тоқтатылған. Сол сияқты қоғамдық көліктер де жұмыс күндері штаттық режимде жұмыс жасаса, сенбі, жексенбі күндері қала бойынша көліктер қатынамайды. Бұған дейін облыстың қалалық бас мемлекеттік санитариялық дәрігерлері қаулы қабылдаған кезде белгілі бір кәсіпкерлік нысандарына шектеу қойылады. Бірақ дегенмен де ашық жобасына қатысатын нысандарда белгілі бір жеңілдіктер қарастырылған. Ал осы жолғы қала бойынша қабылданған қаулыда ашық жобасына қатысуына қарамастан сенбі жексенбі күндері кейбір барлық кәсіпкерлік нысандарының жұмысына тыйым салып отырады. Енді бұндай шектеулердің белгіленіп отырғаны өздеріңізге белгілі, күн сайын коронавирус инфекциясы бойынша эпидемиологиялық жағдай күннен күнге өршіп бара жатыр. Былтыр осы пик дейміз ғой, күрделенген уақытта бір күндегі ең жоғары көрсеткіш 118-ді құраған болса, ал биылғы жылы осы шілде айында бір тәулікте ең жоғары көрсеткіш 179 жағдайға жетіп отыр. Сондықтан да бұл Қызылорда қаласы бойынша шектеулердің белгіленіп отырғаны
бұл облыс бойынша тіркелген барлық жағдайлардың 90% жоғы осы Қызылорда қаласының үлесіне келіп отыр. Азамат Әуесхан, Талғат Әлменов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.